Қарағанды облысының Жезқазған қаласындағы екі бірдей мектептің директоры жауапқа тартылды. Олар ата-аналардан артық құжат талап еткен. Бұл заңға қайшы дейді мамандар. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері жаз айларында 10 мектепке тексеріс жүргізіп, бірқатар заңсыз әрекеттердің жолын кескен. Заң бұзған екі оқу мекемесінің басшысы да осы тексеріс барысында анықталып отыр. Заңнамада қарастырылмаған артық құжаттар талап етеді. Сол арқылы мемлекет қызмет алушылардың құқықтары бұзылып жатады. Ол расталды. Қорытындысы бойынша біздің департаменттің берген ұсынымына сәйкес ол мектептің директорлары жазаланды. Енді келешекте біз ойлаймыз, осы басқа да мектептің директорларына сабақ болады.